500-ден астам ауыл әкімі біліктілігін жетілдіру курстарынан өтіп жатыр. Аманат партиясы саяси менеджмент академиясы ауыл және ауылдық округ әкімдерін оқыту бағдарламасын бастады. Бүгін партияның атқарушы хатшысы Асхат Оралов бейнеконференция байланысы арқылы оқыту семинарына қатысты. Алғашқы кезеңінде Ақмола, Ақтөбе және Қызылорда облыстарының ауыл әкімдері оқыту семинарына қатысып жатыр. Жыл соңына дейін еліміз бойынша 2000-ден астам ауыл әкімі мен партия аумақтық филиалдарының атқарушы хатшыларын оқыту жоспарланған. Бағдарлама аясында қатысушылар маркетингтік талдау жүргізуді және ауыл экономикасын көтерудің перспективалық бағыттарын анықтауды үйренеді. Ауылда тиімді бизнес жобаларды жасау дағдыларына қатысты да бағыт-бағдар беріледі. Саяси менеджмент академиясы ауылды елді мекендердің әкімдерінің оқыту бағдарламасын әзірледі. Ең алдымен мақсатымыз ол оқыту процесін үйлестіру емес, олардың тәжірибесін, құзыреттілігін арттыру. Халықтың жағдайын көтеру үшін әрбір азамат тағы да қайта оқып, әрбір ауыл әкімі елге барып, сол ауылдың тұрмыстық жағдайын, ахуалын көтеру үшін осындай бізге осындай көмек ретінде оқу ұйымдастырылды, өте орынды, өте біраз тиісті мағлұматтар алдық.